14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Оңтүстік экономикалық аймақтан өндірілетін тауарлар бүгінде қазақстандықтарға танымал. Мұнда кілем шығаратын отандық қос фабрика бар. Бірі Балтекстиль болса, кейінгісі Назар текстиль. Екеуі де бельгиялық технологиямен жабдықталған. Ассалому ғалейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Біз бүгін кілемдері әлемдік бәсекеге қабілетті Назар текстиль фабрикасына келдік. Ендеше ұлттық нақыштағы қазақ кілемдері заманауи үлгіде қалай тоқылып жатыр, бірге көрейік. Кілем тоқу бізге жатыры түс емес. Кеңес үкіметі тұсында қазақ шеберлердің тоқыған кілемдері Ашхабад мұражайында сақталған. Ол жайлы бірнеше деректер бар. Кезінде Алматы кілем фабрикасы қарқынды жұмыс істеді. Өндірген өнімдері сапалы, тіні мықты, тығыздығы жағынан түркмен кілемдерімен бәсекелес болатын. Қазір фабриканың аты да, заты да өзгерген. Шығаратын кілем көлемі шектеулі. Ал батыс елдері бойынша қазір қазақы кілемге сұраныс мықты. Сондықтан бұл іспен айналысуды тереңдеткен жөн. Бұрынырақта кілемді ауылда тоқитын. Қазір заман да, маман да өзгерді. Көпшіліктің кілем тоқуға ебі жоқ. Үйренетін қариялар өмірден озған. Сөйтіп, терең ізденістен туып, қабырғаға ілінетін кілемдер осы күні аяқтың астына төселетін болды. Дегенмен қанша дәуір өтсе де, кілем ешқашан сәннен қалған емес. Шымкенттегі Назар текстиль жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кілем тоқуды қолға алуына осы мәселе түрткі болған. Қазақстанда екі кілем өндіру фабрикасының арасында бәсекелестік жоқ. Өйткені қазақ-қазақпен бәсекеге тұрудың қақысы жоқ. Өйткені біз қазір екеу болғанымен шетелден келіп жатқан кілемдер өте көп Қазақстанда. Өйткені біздің қазіргі екі фабриканың шығарып жатқан өнімі Қазақстанға ол жетпейді мысалға да. Жетпегеннен кейін мысалы Мысырдан, мысалы Турциядан, Түркейден, Бельгиядан көп мемлекеттерден кілемдер келе жатады. Фабрика 3 жылдан бері жұмыс істейді. Қуаттылығы артқан сайын өнім көлемі де ұлғайған. Жылына 5 миллион шаршы метр кілем шығарылады. Назар текстильдің өнімдері біріншіден қазақ еліне, екіншіден көршілес елдерге, Өзбекстан болсын, Қырғызстан болсын, Тәжікстан болсын, және де ТМД елдеріне, және де Еуропаға экспортталады. Өйткені біздің сапа сол деңгейде, әлемдік деңгейге тең. Кәсіпорын алғаш ашылған кезде маман тапшылығынан қиындық көріпті. Тәжірибелі кадрларды даярлау үшін текстильдің отаны Түркия елімен әріптестік байланыс орнатылған. Білікті мамандардың көмегімен заман сұранысына ие қызметкер атанғандардың бірі Гүлнәр Серікбайқызы. Ашылғанда біз енді бастаған кезімізде екі станокпен жұмысты бастағанбыз. Түріктерден осы жұмысты біз қабылдап алып, міне қазір өзіміз сол жұмыстың барлығын өзіміз үйреніп алып, өзіміз бастап жатырмыз. Енді қазір басында қиын болған, қазір енді жұмысты көзін тапқанымыздан кейін жұмысымыз алға басып, жақсы, қиын емес, қиыншылықтар болды, бірақ жеңіп келе жатырмыз. Мұнда кілемнің 1500-ге жуық бірегей түрі шығарылады. Олар классикалық, модерн, авангард және дәстүрлі өрнекпен тоқылған кілемдер боп бөлінеді. Ұлданай Анарбекқызы бастаған бөлімде жас дизайнерлер отандық кілемді төрткүл дүниеге танысақ деп отыр. Қазақша көбінесе жақсы өзіміздің ойдан шығарып, қыздар барын ойланып, толғанып, өз ойларын салып шығарады. И сұранысқа да көп қазақша. Заманға сай қылып, мысалы қазақы бұрынғы текемет ретінде емес, қазіргі заманға сай қылып істеп жатқаннан кейін шетелдің тұтынушылар да қызығып жатыр. Нарықта бәсекелестік әрдайым бар. Халықтың сұранысы да, өнімге деген талабы да жоғары. Сондықтан тұтынушының сұранысына жауап беру үшін мұндағылар ұдайы ізденіс үстінде жүреді. Қазір барлығы қазақша өздерінің үйлерін қазақша кілемдермен төсеп жатыр. Ол жиһаздарына да, жаңағы перделеріне де байланысты, біз соларға сай қазақи оюлар шығарамыз.
Біз көбінесе қалаға шығып тұрамыз, магазиндерді аралаймыз қыздармен. Тұтынушылар қалай қарайды, олардың жаңағы ойларын білеміз. И соған қарап біз барынша кілемді жақсы шығарып тұрсамыз. Фабрикада 300-ге жуық адам еңбек етсе, соның ішінде 10 дизайнер түркиялық мамандардан білім алған. Мұндағы кілемдер Кәмшат сияқты жас мамандардың қиялынан туындағанын біреу білсе, біреу білмес. Әрине, ол әркім өзінің еңбегін бағалайтын басшыларымыз бар. Жаңа өзімізде ойлап жүреміз, біз істедік, ананы істедік деген сияқты. Қазақтың барлық ойларын қолданамыз, қошқар мүйіз, және де ойлардың барлығын ойдан да шығарамыз кейде. Шек жоқ қой оның, сызып кете береміз. Бұл жерге кіріп, үйренгеннен кейін, уже қай жерге болсын барсақ, кілемдерді қарап, дизайнына қарап, сапасына қарап мән беретін болдық. Қазір кілем іздеп, бұрынғыдай шетел асып, араб елдеріне бармаймыз. Иран мен Түркияның кілемдерінен еш кем емес. Дәл мынадай өнімдер өзімізде шығарылады. Бастысы Қазақстанда жасалған. Сапалы, ыңғайлы, әрі арзан. Сондықтан фабрика жұмысшыларының ісі өнімді, заты өтімді. Дизайн таңдалды. Енді кілемнің сапасын анықтау қажет. Өнімнің үйлесімді шығуы тоқыма жіпке байланысты. Фабрика кілем тоқитын жіпті шетелден алады. Қазақстанда бұл шикізатты өндіру ісі қолға алынбаған. Біздің шикізаттарымыздың барлығы Турциядан алынады. Бұл полипропилен жіптері, BCF хитцет болып бөлінеді. Сол хитцет ол сапасы жоғары деп есептелінеді. Қазіргі тұрған хитцет жіптері. Дизайнерлерге барып, программа жазылады. Ол программа станокқа беріледі, соған байланысты түстермен, әр қатармен жіптерді қойылады, сөйтіп кілемдер сапасын таңдап шығарамыз. Фабрика Бельгия, Бангладеш, Түркия сынды елдің шикізатына тәуелді екендігі жасырын емес. Таяуда Назар текстиль басшылығы жіп иіру кәсібін игеруді жоспарлап отыр. Ол үшін кілем тоқыма зауытының жанынан арнайы орын қарастырылған. Қасымызда стройка жүріп жатыр. Сол жерде полипропиленнен мысалға мынандай жіптерді, түрлі түсті жіптерді шығаруымыз керек өзіміз. Өйткені бұл сапаны да көтереді, екіншіден кілемнің бағасын да түсіреді. Сол себептен Құда қаласа, ендік жылы осы екінші проект іске қосылса, біз шикізат мәселесінен толық Қазақстанды жасалып, Қазақстан шикізатын өндіп, Қазақстанның кілемін шығарамыз қолымен. Жіпті және кілемге қажетті латекс өнімдерін өзімізде өндірсек, тоқыма кластері дамып, импортқа деген тәуелділік азаяр еді. Қазақстандық кілемдер әлемдік нарықта толық қамтиды деген ой, әзірге арман ғана. Бірақ нақты іс оң нәтижесін береді дейді атқарушы директор. Басқа мемлекеттерге конкурент бола алуымыз керек. Сол мақсатта біз қазір іс атқарып отырмыз. Сол мақсатта біз бірінші болып осы Қазақстанды емес, Орталық Азияны алу мақсат, Еуропаны алу мақсат, және де бүкіл әлемді алу мақсат. Бүкіл әлем танытқан Қазақстан ол өте Қазақтың рухын көтеретін өте ыңғайлы нәрсе. Жұмысшылар кәсіпорын асханасынан тамақтанады. Қос аспаз ауысым бойынша қызмет ететіндерге дәмді ас дайындап жатыр. Дұрыс тамақ жұмысқа серпіліс беретіндіктен ас мәзірі өзгеріп тұрады. Адамдарға күтіп қалмау үшін тезірек жылдам, өте дәмді, ұнайтын қылып істеуге әрекет жасаймыз. Бізде 100 адамға жақын адам болады, оларға күнделікті тамақтарын беріліп отырады, апталық менюлары өзгеріп тұрады. Көбісі рахметін айтып, жеп мәз болып кетуіне әрекет істейміз. Рахметтерін айтып кетеді, өзімізді осы несіне жұмысымызға ризамын, өзіме ұнайды. Кілемдер Бельгияның жоғары технологиялы пандемик жабдығында тоқылады. Автоматтандырылған қондырғы адам күшін көп қажетсінбейді. Қолдануменен сапалығына қарап осы станоктар жәрінен беріледі.
Мысалға, мұна станоктың өзі 32 тарақтық станок. Бұның әрбір станоктың тарақтығында ұзаққа шыдамдылығы, качество жағынан, сапа жағынан ұзаққа шарамдылығы. Сол үшін біздегі нелердің бәрі, кілем тоқыма өндір кәсіптердің бәрі осы Бельгияның станоктарына қайлайлап тұрады. Кемалхан Нәбиұлының сөзінше мұндағы қызметкерлер жаңа техниканың тілін тез меңгерген көрінеді. Біздегі шетелден келініп атқан нәрселерге біздің қазіргі қазақ жастарымыз өте тез қабылдап алады. Өте тез қабылдап алынып жатыр. Енді бұның пайдасы, қабылдап алудың пайдасы бізде жастар ізденпаз болып келеді. Мынау сенсорлы экранның өзін жастар қызығушылықпен тез қолданып алады. Сенсорный болғаны үшін. Және де бұл біздің елде жоқ өнеркәсіп болғаны үшін бізде жастарымыз көптеп үйреніп отыр осында. Жалпы елімізде кілем тоқитын мамандар ат төбеліндей аз. Бұл асарлатып тоқып тастайтын ауылдың баяғы кілем емес. Тоқма өнеркәсібінде білімін жетілдіргендер жас кадрлардың біліктілігін арттыруға септігін тигізді. Қазіргі жастар өздеріне жараса білімді, салалы, оқыған. Әрбір нәрсені көрсеткен кезінде ұғып алады, үйреткен кезінде бәрін қағып алып, жұмысты игеруге әрекет жасайды. Байқағаныңыздай Назар текстиль ұжымында жас мамандар көп. Айлық жалақыға сыйақы, жұмыс сапасы мен белсенділігіне қарай үстеме ақы да қосылады. Менің бұл жердегі негізгі міндетім кілемдердің сапасын және оны қателіктен тексеру, қате шыққан жерін қайтадан тоқып жіберу. Жастарға қолдау, сол жастарға үйретеді өзінің білгендерін, бұл жерде қандай не болып жатқандарын үлкендер жастарға көмектеседі. Сосын тағы кілемдердің сапасы туралы білесіз. Назар текстиль өнімдері төрт түрлі сапамен сатылымға шығады. Сапа тұрғысынан алда тұрған кілемдерге қашан да сұраныс зор. Олар Бейбарс, Тұлпар, және де Түркістан бар, Кашемир өте қолайлы және де өте сапасы жоғары кілемдерді болып есептеледі. Әзіргі таңда бізде жаңа коллекциялар шығып жатыр. Осы мысалға бұл кілемдер, бұл жаңа айтып өткен төрт кілемнің төрт атауы ол біздің коллекцияларымыздың ішіндегі ең қазіргі таңда сұранысқа ие болып жатқандары. Бірақтан одан алдын шығарып атқан кілемдеріміздің де сапасы өте жоғары. Отандық өнімді қолдаушылар оюлы кілемге жиі тапсырыс беретін көрінеді. Мен осы кілемдердің әрбір талының өзімізде өндіріліп атқан екен әрине біреудің үйінде төрінде ілініп тұрады. Одан кейін бізде картинка қылып заказ беріп, картинка шығарып алып кетеді көп үйленіп атқан жастар. Солардың барған кезде жаңағыны көрген кезде еңбегін бағалап, сол күнгі бір оқиғалар бізге есімде түсіп кетеді. Сол кілемді біз қандай дайындағанымыз, соның жіптерін қаншалықты тартқанымыз есімізге түсіп, халықтардың мақтап атқанын көріп бір масайранып қаламыз енді. Кілемге арналған латекс шағылып, барлық тоқу процесінен кейін Қазақстанда жасалған деген марка өнімге басылады. Бұл ұлттық өнімді өндірудегі соңғы процедура. Отандық өнімге деген қамқорлық елімізде өндірілген тауарды тұтынудан басталады. Ендеше төріңізде Шымкенттің кілемі тұрсын. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша қайын.